Зак, бір минутта неше сөз оқи аласыз? Бір минутта мә, ондайды есептеп Секундтан. Есептемеппін. Мен негізі мектеп оқып жүрген кезде баяу оқитын. Қазір білмеймін неше минут. Жалпы болатын бұрын. Бұрын минутта Ой, білмеймін. неше сөз бір минут? Бүйтсейші, бірінші Бір минут. бүйт, бүйт, 100 бүйт, бірдеңе қара. болатын. Бір секундта қанша сен сөз айтасың? Төртеу, ә? А, Иә. бір секундта. Тұра тұр. Оқу. Менде Секундта Бір не минутта. Қазір санап береміз, Техника санап береміз чтения, қазір. техника Өзімнің чтения нем мектепте болады. Рекордым ішкі істеген, ол секундта 4,5 сөз болған. Иә, 4,5 сөз. Енді қара, средний статистический болады ғой ондай сөздер. Ол екі Иә. сөз болады бір Иә. секундта. Сонда тұра тұр. Сонда. 60 секунд, иә? Иә. 60-ты төртке көбейтсең, 240 болады. Иә. Ма? Жоқ. Иә. Жоқ, сіздер түсінбедіңіздер. Мектепте бір минутқа Сол ғой, мектепте Сол деп менде отырмын. ең Санап көбі отырмын, болған санап беріп 100 отырмын. бірдеңе болған. 100 бірдеңе, ұмытып қалдым. 17 ма, сондай. Білмеймін, мен санамаппын. Жоқ, мектепте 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 оқисың ғой минутқа. Ғой, бір минутта. Минутқа Оған мән оқисың ғой. бермеген ғой енді сол. Сол ғой. Е, мен оқыған жоқпын мен. Бұл сабақ оқымаған. Мектепте типа апай оқыта ма? Иә. Типа нешеге оқитын деп тұр ма? Мә саған. Ей, бір минутта неше сөз оқисың дейтін ше? А, Кітаптан мен оқысаң. Кітап па, не? Кітаптан. Иә, мұны А, вообще не не оқысың сен? Мен нені айтып тұрмын ғой, рэптің несін айтып тұрмын ғой. Жоқ, кітаптан оқыған. А, Иә, иә, сол. енді А, есіме түсті. Білмеймін, есімде емес қанша сөз, бірақ бәріне озып кеткен. Төртінші сыныпта 75 сөз оқығам. Озып кеткен. Ол өзі бесінші сыныпқа дейін ғана істелінетін зат емес пе? Иә, сондай Төртінші сыныпта бірдеңе. 75 сөз оқыдым, сол кезде орысша естідім. Мен старостамен екеуміз бірдей боламыз. Е, сөйтіп отырсың. Мен де 120-ның маңайы сол, 135 сондай. Әйтеуір батырдан көп оқығаным Сол, есімде. мен мыналардан аз оқыдым.